Билік пен қоғам арасында қарым-қатынастың жаңа саяси мәдениеті қалыптасып келеді. Мәжіліс жанындағы қоғамдық палатаның алғашқы отырысында Ерлан Қошанов осылай деді. Бұл бастамалар ашықтық пен өзара сенімге негізделген. Мәжіліс төрағасы қоғамдық палатаның жұртшылықпен тікелей диалог құруына, ең көп талқыланып жатқан мәселелер бойынша депутаттардың халықпен кері байланыс орнатуына мүмкіндік беретінін атап өтті. Қоғамдық палатаның құрамында 37 мүше бар. Олар мәжіліс депутаттары, саяси партиялардың, үкіметтік емес ұйымдардың және сарапшылар қоғамдастығының өкілдері. Палатаның құрамы 6 айда бір рет ротациялау арқылы жаңартылып отырады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев қоғамдық пікірталас әлеуметтік желілерде, көшелерде, алаңдарда емес, парламенттің қабырғасында болу керек екенін айтқан болатын. Сондықтан біз қоғамдық палата құру жөнінде осындай шешім қабылдадық. Қоғамдық палата негізгі заңнамалық бастамаларды тәуелсіз кәсіби тұрғыдан сараптама жасайтын іргелі орталыққа айналуға тиіс.